Сәлем достар, рухани сторителлинг каналына қош келдіңіздер. Жеті қарақшының қалай пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Ертеде жеті ұры болыпты. Олар күндіз жол торып, керуен тонап кәсіп етеді екен. Бірақ тамақ отынан қатты қорқыпты. Түнде аяқтарын арқанмен байлап, бастарын төмен қаратып, салбыратып тұрады да Алладан кешірім сұрайды екен. Сөйтіп таң атқанша тұратын көрінеді. Бір күні жетеуіне ажал жетті. Әзірейіл жанналарда Тәңірі Тағала, бұл жетеуінің істеген қиянаты көп. Таразыға тартсам, тамыққа бірақ шығады. Бірақ бұлар түнімен жанын қинап, басымен салбырап тұрып жылап кешірім сұрайтын. Сондықтан бұларды өлтірмей жұлдызға айналдырамын. Қияметке дейін адасқан керуенге жол көрсетіп қызмет қылсын. Жер бетіндегі ұры қарылар бұларды көргенде менің тамығымды есіне алсын деді. Содан бастап жеті қарақшы көкке ұшып кеткен екен. Әлі күнге дейін күнәсін жуып жұртқа жол көрсететін болыпты. Әрі қарай жеті қарақшы туралы қызықты мәліметтер. Жеті қарақшы аспанның солтүстік жарты шарындағы шоқ жұлдыз. Оның 1.8 көрнекілік жұлдыздық шамаға дейін жалтырап көрінетін ең жарық жұлдыздары Алиот пен Дубке. Жеті қарақшының жарық жеті жұлдызының сыртқы пішіні шөмішке ұқсайды. Және оның шеткі екі жұлдызы бойынша темір қазық жұлдызын табуға болады. Жеті қарақшы бір жылда өзін түгел айналып шығады. Жеті қарақшының үлкен аю деген екінші атауы да бар. Көне грек елінде жеті қарақшы бақытты анықтауға қолданылған. Жеті қарақшы қазақтар үшін ерекше жұлдыздар тобы. Себебі қазақтар жеті қарақшыны бұрыннан сағат ретінде пайдаланған. Ол шыр айналып жүреді. Таң қысқа кезде қысқа айналып, ұзарған кезде ұзын айналып, күн шығысқа қарай көлденең жүріп, өрге ұмтылады. Қыс мезгілінде жеті қарақшы төбеге келгенде таң атады. Темірқазыққа Тәңірі өзінің аттарын байлайды. Темірқазықтың қасындағы қос жарық жұлдыз Тәңірдің ақбоз тұлпарлары. Ақбозат пен көкбозат арқанмен темірқазыққа арқаңдаулы. Жеті қарақшы түнімен бұл екі атты ұрлаймыз деп торып, аттар қозғалмай, қағулы тұрған қазықты айналып, күзетті алдырмай таң атып кетеді. Шынымен байқасаңыз, жеті қарақшы түнімен темірқазықты айналып шығады екен. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.